Павлодардың тәртіптік кеңесі тәртіп бұзған тәртіп сақшыларын жазалады. Облыстық ішкі істер департаментінің 5 бірдей лауазымды тұлғасына қатаң сөгіс берілді, ал біреуі жұмысынан босатылады. Себебі сыбайлас жемқорлыққа қатысы бар. Жол полициясы инспекторына қатысты құжат департаментке сәуір айында түсіп, сол күйінше жата берген, яғни қасақана түрде қаралу мерзімінің 3 айдан асуын күткен. Сөйтіп өз араларындағы заң бұзған қызметкерге шара қолданудың орнына оның жауапкершіліктен сытылып кетуіне жағдай жасайды. Сыбайласы әрекет еткендердің арасында әкімшілік полиция басшылары, кадр бөлімі, ішкі қауіпсіздік қызметінің лауазымды тұлғалары бар. Әрбіреуі сол қызметкерді тәртіп жауапкершіліктен алып қалу өз істерін жасаған. Бұндай жағдай бірінші рет болып отыр бізде. Оны біздер ішкі істер министрлігінің атына жүретін боламыз.